Отандық автоөндіріс балғындардың көзімен Қостанайда жергілікті кәсіпкерлер палатасының ұйымдастыруымен осындай байқау өтті. Онда оқушылар Қазақстанда жасалған машиналар жайлы бейнебаяндар мен фотоальбомдар дайындады. Іс-шараның мақсаты қанатын кеңге жайып келе жатқан автоөндіріс саласына жас буынның назарын аудару. Үздік деп танылғандары зауытқа шақырылып, машиналардың қалай жасалатынын көруге мүмкіндік алды. Байқауға өңірдегі 25 мектептен 100-ге тарта оқушы қатысқан. Құрастыру желілерінде оқушылар заманауи жабдықтармен таныса алады. Осы арқылы олардың болашақ мамандығын таңдауына ықпал етуді көздедік, дейді ұйымдастырушылар. Сайыс соңында зауыт басшылығы барлық қатысушыларға алғысын білдірді. Жеңімпаздар алғыс хаттарға және Қостанай машина зауытының арнайы естелік сыйлықтарына ие болды. Қазақстанда жасалған техника, біздің ауылдың өзінде 4-5 машина бар. Сол бәрі осы заводта істелінген машиналар. Сол балаларға сол машиналарды көрсетіп жатырмыз. Сол балаларға ұнап, кемшілігі жоқ басқа маркалы машиналардан.